بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بون إن شاء الله الميزان الصرفي. صرف ميزانة. صرف ميزانة ترالا أتمز إن شاء الله. عرب تلندي سوز ديردن ميزانة فاين fə, ayn, ləm ərfləri bu tabladı. Qalımlar mizan rətində fə ələni negizgi mizan etib tanladı. Sebəb yesindir mən yetistiklerdən negizgi tübürü 3 ərfdən turadı. 3 ərfdən turadı. Osı ərflərdən orduna kelgen sözdün ərfləri aslı yer. Yani, tübür ərflər deyip ataladı. Misala, doraba sözünün mizanı fə ələ. Fə ələ. Do әрпі фә әрпінің орында тұр. Ро әрпі айнның орында тұр. Бә әрпі ләмнің орында тұр. Харакеттері де бірдей. Басқа мысал беретін болсақ, шәрибе. Шәрибе фәиле. Фәиле мизанда. Кәбура фәуле мизанда келеді. Ал осы әріптердің орнына келмеген сөздің әріптері, осы әріптердің орнына келмеген сөздің әріптері зәйді, қосылған, қосымша әріптер деп аталады. Мысалы, акрома сөздің мизаны әфәлә. Акрома сөзінде кәф, ро, және мим әріптері аслия, түбір әріптер деп аталады. Ал хәмзә зәйді, қосылған әріп болып табылады. Хәмзә әрпі зәйдә, яғни қосылған әріп екенін білу үшін акрома сөзін фәәлә мизанына қойсақ анық болады. Зәйдә қосылған әрпі жоқ сөз муджаррат деп аталады. Муджаррат, яғни қосымша әрпі болмаған сөз. Мысалы, дороба. Дороба сөзі фәәлә мизанында. Fəələ mizanını doraba sözü fəələ mizanında doraba sözündə heç qanday artıq ərb yox. Ərblərinin barlığı aslı ərblər. Negizgi tübür ərblər. Al qosumşa ərbi var söz məzid deyib ataladı. Məzid deyib ataladı. Misalı, akroma sözü əfələ mizanında. Kelesi aytatınımız Әлфиғл етістік түбір әріптеріне қарай екі түрге бөлінеді. Түбір әріптеріне қарай екі түрге бөлінеді. Әлфиғл нәуаан. Фиғл екі түрлі. Ас-сахих, әл-мұғдәллу. Ас-сахих, әлсіз әріпі жоқ етістік. Әл-мұғдәл, әлсіз әріпі бар етістік. Әлсіз әріпі жоқ етістікке, әлсіз әріпі жоқ дегені, әлсіз әріп, әліф, Вау, я. Осы үш әріп әлсіз әріп болып табылады. Үш әріп әлсіз әріп болып табылады. Осы үш әріп фиәлде болмаса, ол сахих деп аталады ол фиәл. Мысалы, дороба сөзі. Дороба. Үш әріп, үш әріпте де әлсіз әріп жоқ. Вау, әліф, яй жоқ. Бұл сөз фәәлә мизанында Сахих фиәл болып табылады. Сахих етістік болып, әлсіз әріп жоқ етістік болып табылады. Ал әлсіз әріп бар етістік, оған мысал, ваада, қала, нава, ваада, уәде берді. Ваада фиәлінде, ваада етістігінде, вау әріпі әлсіз әріп болып табылады. Бірінші әріп әлсіз әріп болып табылады. Қала айтты. Қала да, ортаңғы әріпі, айынның орнында тұрған әріп, ол әлсіз әріп болып табылады. Бұл жерде әліф әлсіз әріп болып табылады. Нәуә ниет етті. Нәуә бұл жерде екі әлсіз әріп бар. Ол вау мен яй әріпі, екеуі де әлсіз әріп. Ас-сахих сәләфәту әнваин. Сахих үш түрлі. Әлсіз әрпі жоқ
yetishdik. Sahih yetishdik. Uch turli bo'ladi: salim, mahmuz, mudoaf. Salim hamzasi және айны hamzasi және айн мен ләмнің орнында екі бірдей әріпі жоқ етістік. Хамзасы жоқ етістік. Айн мен ләмнің орнында екі бірдей әріпі жоқ етістік. Мысал. Мысалмен түсінікті болады. Мысалы, дороба. Дороба етістігінде хамза жоқ. Екіншіден, айн мен ләмнің орнында екі бірдей әріп кездеспеген. Ро мен бә әріпі екі түрлі әріп. Тур сондай-ақ насара кәтәба етістіктерінде де хамза жоқ және айн мен ләмнің орнында екі бірдей әріп жоқ. Махмуз екінші түрі махмуз. Махмуз хамзаланған деген сөз. Сәлім деген аман болған. Махмуз хамзаланған. Ол дегені фә немесе айн немесе ләмнің орнында хамза келген етістік. Негізгі түбір әріптің бірінде хамза келген етістікті махмуз деп айтады екенбіз. Мысалға оған ахаза. Ахаза алды. Бірінші әріп фәнің орнында келген әріпте хамза бар. Басқа мысал сәәлә сұрады. Сұрақ сұрады. Сәәлә айынның орнында ортаңғы әріпте хамза келген. Басқа мысал қараә оқыды. Ләмнің орнында хамза келген етістік. Хамза келген етістік. Хамзаны әліфпен шатастырмайық. Хамзаны әліфпен шатастырмайық. Хамза ол бөлек әріп, әліф ол бөлек әріп. Келесі мудоаф. Мудоаф шаддаланған ләм мен айн әріптерінің орнына екі бірдей әріп келген етістік. Екі бірдей әріпі бар, немесе екі бірдей әріпі келген етістік. Мысалы фәрро қашты. Оның түбірі фәрро. Фәрро фиілінің түбірі фәрро. Ро әріптері қайталанып келген. Ро әріпі қайталанып келген. Ол фәәлә мизанында. Ро әріпі қайталанып келгендіктен, яғни ләм мен айн әріптерінің орнында екі бірдей әріп қайталанып келгендіктен, екі ро бірігіп шәддаланып кеткен. Фәрро. Фәрро. Бұл да сахих деп аталады, бірақ сахихтің мудоаф деген түрі. Келесі әл-мұғтәл. Әл-мұғтәл төрт түрлі. Әл-мұғтәл әл-мұғтәл құрамында әлсіз әріп бар етістік. Әлсіз әріпі бар етістік. Ол әлсіз әріп бірінші әріпі әлсіз болуы мүмкін, немесе екінші әріпі әлсіз болуы мүмкін, немесе үшінші әріпі әлсіз болуы мүмкін, немесе бір фиілдің өзінде екі әлсіз әріп болуы мүмкін. Оның төрт түрі бар. Бірінші түрі мисал. Екіншісі әжуаф. Үшіншісі нақис. Төртіншісі ләфиф. Әрқайсысын атап өтейік. Мисал. Мисал ол фәнің, яғни бірінші түбір әріптің орнына әлсіз әріп келген етістік. Мысалы уәәда. Уәде берді. Уә әріпі бұл жерде фәнің орнында тұр. Ол әлсіз әріп. Келесі әжуаф. Әжуаф айн, яғни екінші түбір әріптің орнына әлсіз әріп келген етістік. Айнның орнына әлсіз әріп келген етістік. Мысалы қала. Қала да қаға қызылмен бояп қойған қате бұл. Бұл әлиф. Әлиф бұл жерде айнның орнында келген әлиф әріпі ол әлсіз әріп. Қала айтты, оның түбірі бұл жердегі әліп негізі вау болған. Қауаля түбірі. Қауаля бұл өзгерген. Оның не үшін өзгергендігін, иншалла, алдағы сабақтарда, иншалла, мүмкіндік болса айтып жатарамыз.
كلسة ناقص لام لام لامنىڭ орнына әлсіз әріп келген етістік. Яғни үшінші түбір әріптің орнына әлсіз әріп келген етістік. Мысалы рома. Бұндағы соңғы әріп, соңғы әріп, рома соңғы әріп, әлсіз әріп. Яй әріпі әлсіз әріп. Рома лақтырды. Оның түбірі ромая. Ромая. Яй түбірі. Соңғы әріп яй. Әлсіз әріп ол. Төртінші түрі лафиф. Лафиф екі әлсіз әріпі бар етістік. Екі әлсіз әріпі бар етістік. Ол екі түрлі бар. Ол екі түрлі болады. Бірінші түрі мақрун, екіншісі мафруқ. Мақрун деген бір-біріне жақын орналасқан. Айн мен ләмнің орнында әлсіз әріптер келген етістік. Мысалы, қауа. Қауа күшті болды. Вау мен яй. Вау айнның орнында тұр. Яй ләмнің орнында. Ләмнің орнында тұр. Екеуі де әлсіз әріп. Екеуі бір-біріне жақын орналасқан. Бұны ләфиф мақрун деп айтады. Ләфиф мақрун деп атайды екеніміз. Келесі мафруқ. Мафруқ фә мен ләмнің орнында әлсіз әріптері келген етістік. Мысалы, ваша. Ваша, вау мен яй әріпі екеуі әлсіз әріп. Ваша тігу мағынасы. Вау мен яй әріпі әлсіз әріп. Вау ол фәнің орнында тұр. Яй ол ләмнің орнында тұр екен. Так, иншалла, бүгін осымен шектелейік. Ассаламу алейкум.